Өзгеде ақпараттарға ойысақ, АКШ әскерінің Ауғанстаннан шығарылуы Қазақстанға ғана емес, орталық Азиядағы қауіпсіздікке кесірін тигізуі мүмкін. Еліміздің Ауғанстандағы бұрынғы елшісі болған Өміртай Бітімов осындай пікірде. Ауған территориясында 20-дан астам террорлық қозғалыстар бар. Олардың ішінде Аль-Каида, Даиш секілді Қазақстанда тыйым салынған ұйымдар да бар. АКШ және НАТО жасақтары Ауғанстанда белгілі уақытқа қалады. Сондықтан түбегейлі өзгерістер жақын арада бола қоюы екіталай. Дей тұрғанмен сарапшылар Қазақстан әртүрлі сценарийлерге дайын болу керек деп санай. Соның ішінде террористік қауіптің өсуі немесе есірткі тасымалының өршуі ықтимал. Қазір Қазақстанда 1000-нан астам ауған студенттері білім алып жүр. Біз оларды неге оқытып жатырмыз? Өзіміздің балаларымыз оқытып, оларды оқытқанда терроризмден, наркотиктен мына бер жаққа аударсын деген. Неге десеңіз, төл қауіп-қатер қазірдің регионда Ауғанстаннан келіп жатыр. Ол неден келіп жатыр? Қараңғылықтан. Ол неше түрлі Ауғанстанда осы террористік, экстремистік осындай қоғамдардың, ақымдардың нелері сол жерде болғаннан кейін. Өткен сенбі АКШ пен Талибан бейбіт келісімге келді. Катар астанасы Дохада қол қойылған құжатқа сәйкес Құрама Штаттар мен НАТО әскері Ауғанстаннан 14 айда шығарылуы тиіс. Сонымен қатар Вашингтон террористік деп таныған топты санкциядан босатып, елдің ішкі саясатына араласпауға уәде беріп отыр. Ал Талибан ел аумағында шабуыл жасамауға және Ауған үкіметінің қамауындағы 5000 тәліпті қауіпсіздік күштерінің 1000 қызметкеріне айырбастауға келісті.